Қазақстан Республикасының әнұраны орындалған соң Екібастұз қаласының әкімі Аян Бейсекин баршаны егемендігіміздің айтулы мерекелерінің бірі Конституция күнімен құттықтады. Әкім өз сөзінде еліміз жаңа Қазақстанға сенімді қадамдар жасап жатқанын атап өтті. Бұл дамуға екібастұздықтар да өз үлесін қосуда. Бұл күн барлық қазақстандықтар үшін аса маңызды. 28 жыл бұрын қабылданған еліміздің Конституциясы өркениетті мемлекеттің барлық демократиялық қағидаларын қамтыды. Елімізді құқықтық және зайырлы мемлекет ретінде бекітті. Бүгінгі таңда Конституция біздің сеніміміз бен күш-жігеріміздің қайнар көзі болып табылады. Осы маңызды күнде Екібастұз өңірінің әрбір тұрғынына отбасылық амандық, зор денсаулық және бақыт тілеймін. Конституция күні құтты болсын. Конституция күнін мерекелеу қызметкерлердің еңбегін атап өтіп, оларға наградалар табыстаудың жақсы мүмкіндігі. Сонымен Павлодар облысына сіңірген еңбек үшін төс белгісімен ана ұлағаты қоғамдық бірлестігінің төрайымы Марваш Сағындықова марапатталды. Әр салада жетістіктерімен өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына, қоғамдық келісімді нығайтуға үлес қосып жүрген екібастұздықтарға Павлодар облысы әкімінің құрмет грамоталары мен алғыс хаттары табыс етілді. Екібастұз қаласы алдында сіңірген еңбегі үшін Гидропром жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің учаскесінің басшысы Михаил Тютюнков пен Екібастұз дауысы серіктестігінің құрылтайшысы Тұрлыбеков Қанат марапатталды. Бірқатар жұмысшылар мен еңбек ардагерлері Екібастұз қаласы әкімінің құрмет грамоталары мен алғыс хаттарымен марапатталды. Бүгінгі келіп жеткен тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Әр шаңырақта, әр отбасыда береке бірлік болсын. Әр отбасыға бақыт тілеймін. Салтанатты жиын мерекелік концертке ұласты. Қаланың әртістері мен хореографиялық ансамбльдер үздік нөмірлермен өнер көрсетті. Инара Бенова, Қайрат Құттыбаев, арнайы жаңалықтар үшін.